Йо, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен Иә, бізбен бәрі қызық арнасы. Бүгін бізде не түсіреміз? Игра в кальмара. Иә, игра кальмара түсіретін боламыз. Маска бізде болады. Иә, бізде осындай маскаларымыз бар арнайы. Сондықтан тезірек давайте қолдау көрсетіп, Мен лайк басып кетіңіздер. Мен главный блондин. Иә, главный. Қызық киімді. Иә, лайк, Ол лайк басып кетіңіздер және де арнаға тіркеліп кетіңіздер. Ендеше бейнеге кеттік! Сендер менің тапсырмамды орындауға тиесілісіңдер. Ал егер тапсырмамды орындамасаңдар, туалетке бармайсыңдар ма, сондай, короче. В общем, сендер менің тапсырмамды орындаңдар, түсіндіңдер ма? Егер орындамайтын болсаңдар, мен сендерді қинаймын. От души қинаймын. Андай қатты бүйтіп, ондай әзіл емес, реально қинаймын. Сондықтан мені тыңдаңдар, түсіндіңдер ма? Егер тыңдамасаңдар, хана. Так, бізге бастық айтты. Сендер қазір ең бірінші сынақтан өтпесеңдер, біз сені ойыннан ұшырамыз. Жай ғана ұшырмаймыз. Қатал түрде ұшырамыз. Ха-ха-ха. Мен сендерге бір сынақ берем. Сендер сол сынақтан өтетін болсаңдар, көп ақша табатын боласыңдар. Таныс, тұр орныңнан. Сен өзіңнің сынақтан өтетініңе сенімдісің ба? Я. Сен, Джейли, өзіңнің сынақтан өтетініңе сенімдісің ба? Я. Сен, Метхун, өзіңнің сынақтан өтетініңе сенімдісің ба? Стоп. На. Номер айтайық қой игроктардан. Ат емес. Так, номерлерің қандай? 230. Сенікі? 222. Сенікі? 2 2 1. Молодец. Ендеше біз ойынды бастаймыз. Йо. Йо. Давай. Болды, құтырмаңдар. Қазір ойынға кеттік. Ең бірінші ойын бұл бізде сиқырлы кәмпиттер. Ең бірінші сен келін кеп тұрған сияқты ғой. Ендеше таныс, ортаға шық. Міне, саған мына ойынды берем және мына ине сияқтыны берем. Сен осымен фигураны сындырмай ізін тап. Қалай, қиын ба? Жоқ, 30. Бір, екі, үш, төрт, бес. Әкел. Таныс нөмірі 230 нөмірдегі таныс ойынға шықпайды. Яғни келесі кезеңге өтті. Сендер қуанышты емессіңдер ма, не? Ендеше келесі игрок Джейди. Ортаға шық. Мен саған мынау қобдишаны берем. Не, сен енді фигурасын тап. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, Болды. 7 секунд. Әкел. Молодцы. Таныс. Союз. Нөмірі 221. Бірінші игрок ойынға шықпайды. Қуанбайсыңдар ма? Ендеше сізді құттықтаймын. Үшінші игрок Кани Ферсен. Ортаға шық. Кани Ферсен, ортаға шық. Кел. Мен саған кәмпит берем. Мә. Бар, отыр. Ойыннан шығып кетуі мүмкін, абайла. Бір. Калиджантанес ойыннан шықты. Амалет бетан йо-йо, амалет бетан я всех распугаю своим рэпом. Сен нөмірі 221 игрок. Мына қобдишаны беремін. Дұрыстап. Сындырсаң, алдыңғы игрок сияқты ойыннан шығасың. Бір. Амалет бетан йо-йо, я всех распугаю своим рэпом. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Орныңа отыр. Мына жердегі бір кәмпит қайда? Менде. Болды. Сені ойыннан шығарамыз. Жоқ, жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Жоқ, біз оны ойыннан шығарамыз. Жоқ, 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 жоқ. Жарайды. Бір мүмкіндік беріп көрейін. Ендеше, үшеуіңіз де екінші турға өттіңіздер. Yes. Достар, сіздерге ұнады ма бүгінгі бейнеміз? Ендеше каналға тіркеліп, лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған біз